Дұрыс шешім қабылдайтын уақыт. Атом электр станциясын салу жөніндегі штаб мүшелері еліміздің 9 өңірінде халықпен кездесулер өткізді. Жетісу облысына парламент мәжілісінің депутаты Анас Баққожаев келді. Халық қалаулысы Қаратал ауданының қазсушар кәсіпорнының еңбек ұжымымен, сондай-ақ Үштөбе қаласындағы карьер орталығы филиалының қызметкерлерімен кездесті. Өз сапары аясында Анас Баққожаев қатысушыларға АЭС құрылысының тиімділігі мен қауіпсіздігі туралы хабардар етті. Сондай-ақ жиынға қатысушылардың сұрақтарына жауап беріп, түсіндіру жұмыстарынан бөлек штабтың мақсаты мен азаматтардың ашықтығы жаңа қоғамдық саяси мәдениетті құруға бағытталғанын айтты. Балқаш көлі Жетісу облысына қатысы бар. Соған қарамастан Балқаштың маңында үлкен деген ауылдың өзінде құрылуына қарсы емес деп ойлаймын. Енді бұл бәріне жауап бере алмаймын, бірақ бұл мен кездескен азаматтардың арасында осындай ой қалыптасып отыр. Штабтың жұмысы жалғасады. Мәжілістің депутаттары, министрліктің өкілдері барлығы осы штабта кім бар? Республикалық, өңірлік штабтар бар. Солардың жұмысы жалғасады. Мен ойлаймын, әр қазақстандық осы АЭС туралы толық мәлімет алады деген сенім бар.